Әдетте бір әулетке сәбидің дүниеге келуі үлкен той. Өйткені бала, бақыт, һәм байлық. Алайда кейбір отбасыларға өкінішке қарай қайғалып келуде. Неге десеңіз, босану кезінде ананың ажал құшқан не баланың бақилық болған шағдайлары жиі тіркелуде. Армысың әлеумет, эфирде бүгін. Бүгін талқылайтын тақырыбымыз ана мен бала денсаулығы. Ендеше тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз бен пікірлеріңіз болса, төменде көрсетілген WhatsApp нөмірімізге жолдасаңыздар болады. Қоғамда сәбидің шетінеп кетуіне қатысты көбіне екі түрлі уәж айтылады. Бірі аналардың жүктілікке дұрыс дайындалмауынан десе, енді бірі дәрігерлердің салғырттығынан дейді. Мұндай өзекті өртейтін оқиғалардың қалай алдын алуға болады? Хабарымызды бастамас бұрын дәл осындай тауқыметті басынан өткерген кейіпкеріміз жайлы сюжет көріп алсақ. Нұрсұлу Мусина 2020 жылдың 21 мамырында айы күні жетіп, аман есен сәбиін дүниеге келген. Тұңғыш перзенті болғандықтан барлық тексеріс бақылаудан үзбей өтіп, бала мен өзінің денсаулығында еш кінәрат жоқтығына сенімді болған. Негізі жүктілігім оңай өтті деп айтсам болады. Ешқай жерім ауырып, ешқай жерім мені мазалаған жоқ. Баламның маған демалғаны бір түрлі болып көрінді. Менің бірінші балам болса да, мен енді басқа кішкентай балаларды көргенмін ғой, өйтіп демалғандарын көрген жоқпын. Мен басында маған айтты, жоқ, барлық балалардың барлығы осылай демалады. Үлкен адамдардың демалысынан кішкене ерекшеленеді, оған ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Алайда 3-600 граммен туған бауыр еті баласы 3 ай толғанда қайтыс болады. Одан кейін мен бұл паролог жайлы көп нәрсе оқыдым, көп адамдармен сөйлесті. Менің ойымша тек жөндеп қарамады. Мен басқа ешқандай, мен мысалға ГЦР-ші да аппаратура жақсы деп айтады ғой. Жақсы аппаратура бар болып тұрса, неге оны көрмеске, мен білмеймін. Студиямызда Нұрсұлу Мусинаның өзі отыр. Қош келдіңіз. Әрине еске алу қиын, бірақ сұрауға мәжбүрміз. Үш айға келгенде қолыңызда айрылып қалдыңыз бөбегіңізден. Қандай белгілер болды? Бала ауырып туды ма сонда? Балам туған кезде оның демалысы бір түрлі болды. Қатты демалғаны, отдышка деп айтады ғой. Демалғаны, жерінің қозғалғаны. Қозғалып көрініп тұр балам? Жүрек соғысы бәрі сыртта? Жүрек соғысы емес, демалған кезде былай қатты көтеріліп, қатты... Және ыңқылдап арасында. Дәрігерлерді деп түсіндірді, қорықпа, қалыпты жағдай деді ме әлде? Кішкентай балалардың барлығы осылай демалады, олардың демалысы үлкен адамдардыкінен ерекшеленеді. Бірнеше рет мен сұрадым, бірнеше рет айтты. Қоймай сұрай бергеннен кейін ұрысып тастады. Неге сіз жаман нәрсе ойлап сұрай бересіз? Сізге айттық па, балаңыздың денсаулығы жақсы? Жаман нәрсе шақырмаңыз, сұрай бермеңіз, бәрі жақсы, ойыңызды оңдай жаман жаққа бөлмеңіз, бәрі жақсы деп айттық па, болды. Дәрігерлер сап-сау бала тудыңыз деп сендірді сізді? Иә. Өзеге түстіңіз ғой жүктілік кезінде? Иә. Қаралдыңыз? Олар не деді? Бәрі жақсы деді. Ешқандай қауіп бар деп айтқан жоқ? Жоқ. Ал бала шетінеді. Одан кейін диагноз қалай қойылды сонда? Баланың жаңа жүрегінде ақау бар дедіңіз ғой, иә? Диагноз қойылды. Сіз жаңа қайта-қайта айттыңыз ғой, балам неге қатты демалады деп. Сол кезде тексеріп бастадым әлде? Ол кезде тексеріп бастаған жоқ. Жоқ, бәрі жақсы деп бізді үйге 4 күннен кейін, роддомнан 4 күннен кейін үйге жіберді. Шығарып салды. Бәрі жақсы. Біз қуанып үйге келдік. Мен туыстарым да, жұбайым да, әке шешем, мамам барлығы айтты, баланың демалғаны бір түрлі сияқты, иә деп. Маған роддомда айтты, барлық балалар осылай демалады. Қайта ара-арасында сұрап қойды, жоқ, бір түрлі сияқты. Не деп айтты саған роддомда? Маған бәрі баланың барлығы осылай демалады, сұрай берме деп айтты, дедім. Одан кейін педиатр келді. Педиатрдан сұрадым, тәте, менің балам бір түрлі демалатын сияқты. Ол кісінің айтқаны, роддомда сізге не деді? Мен айттым, бәрі солай демалады деп айтты.
Вот жауап бердім сізге, сол жауапқа. Сіз балаңыздың қандай аурумен ауырған жеке клиникада зерттеп барып, бірақ дәлелдей алдыңыз сонда? Түсінгенім бойынша. Жоқ, мен балам реанимацияға түскен кезде ғана. Мен балам жағдай 3 айдан кейін қатты нашарлады. Ол 3 ай бойы, 1 ай жағдайы айтарлықтай жақсы болды. Сосын 2-3 айда қиындап. Жылай бастады. Сосын реанимацияға түсті, жансақтау бөліміне. Мен ол жағдай нашарлап, кішкене жылай бастағаннан бастап, мен баламды бүкіл жерге апардым. Маған педиатр, невропатолог бар бірінші. Көрсеттеді. Ең бірінші, ең бастысы УЗИ, басын УЗИ-ға түсірде, невропатологқа апар, өйткені внутричерепное давлениеға ұқсайды деп айтты. Оған бардық. Сосын кішкене тамақ жеуі, емгені нашарлай бастады. Оны маған, сенің сүтің құнарсыз, дәмсіз. Дәргерлер. Иә, педиатр сөйтіп айтты. Сүттің дәмі ұнамайтын шығар, тәтті бірдеңе жейтін шығарсың, ащы жейтін шығарсың, диета ұстанбайтын шығарсың. Сондықтан смеситтер беріп көр деп айтты. Мен оған бір смес беремін, оны да ұнатпайды. Екіншісін, үшіншісін, неше түрлісін енді қайсысы жағады екен деп. Оны сосын мен түсіндім. Мәселе сүтте емес. Одан кейін гастроэнтерологқа апар деді. Гастроэнтеролог қапардын, ол кісі дисбактериоз деген диагноз қойып берді. Сол дисбактериоздан дәрілерін, гелдарын жазып берді, оның барлығын бердім. Бірнеше күн бақыладым. Сосын, іші ауырады деп айтты, колики, енді жел қатады ғой балаларға. Иә, ол енді параллель болады ғой. Иә, содан жылайды деп айтты. УЗИ, басына УЗИ жасаттым. Альта деген медцентрда кандидат наук Конеев деген кісі бар, невропатолог. Ол сол кісіге апардым. Мен өткені поликлиниканың невропатологтары. Шын айтайын, көршілердің балалары бар ғой. Ол кісілердің барлығы айтты, жоқ, ол поликлиникаға бармай, ол жерде балаға қарамайды. Тек ақша төлеп бір жерге. Алматы қаласында? Иә, жеке клиникаға бар. Дәрігерлерге деген көзқарас осындай болып тұр ғой сонда ол жерде. Жеке клиникаға бар, ақша төлеп, сол жерде ғана жөндеп қарайды деп айтты. Соңындағы диагноз қандай болды? Қай жерде қойдырдыңыз? Ол жерде невропатолог маған балаңыз ыстықтап жылайды деп айтты. Алматыда 40-40 градус ыстық болып жатыр, соған байланысты мазасы қашып жатыр, соған байланысты жылайды деді. Сосын тағы күнге бардыңыз ба? Одан кейін гастроэнтерологқа бардық. Одан кейін УЗИ бүйрегіне жасадық. Уақыт өтіп кеткен ғой. Иә, мочевого пузыря. Мен барлық жерінің УЗИ-ін жасадым, жаса деген. Бірақ маған жүрегін жаса деп ешкім айтқан жоқ. Жүрегін жасаған. Сонда жүрегінде ақау болды, сол шетінеуіне себеп болды деп кім айтты оны? Қай дәрігер айтты? Соны айтыңызшы. Біз Көкшетауға келдік. Мен балам қатты жылап, мен жұбайым жұмыста, мен жалғызбын. Мен не ұйықтай алмадым, не тамақ жейтін, маза жоқ. Мамам үйге кел. Баламен көмектесем деп. Сіз өзіңіз Көкшетаудан? Иә, иә. Анаңыздың қасына келдіңіз? Иә. Сол кісі көмектеседі? Щучинск қаласы. Шортанды? Иә, Ақмола облысы. Мамамның жанына бардым, сол жерде педиатрға бардық. Педиатр кісі қарады, бір көзбен ақ қарап айтты, балаңыздың маған жағдай ұнап тұрған жоқ, бір жері ауырады. Көкшетаудағы облыстық аурухана бар. Иә, сол жерге барыңыздар, обследование жасайды, жатқызып қарасын деп айтты. Біз бардық, сол күні бардық. 24 тамыз күні түстік. Келесі күні таңертең реанимацияға алып кетті баламды. Түскен кезден өйткені несін сатурациясын өлшеді де, сатурациясы төмендеп кеткен, реанимацияға алып кетеміз деді. Мен ештеңе түсінбей қалдым. Ертең таңертең сізге айтамыз не болып жатқанын деді. Таңертең келіңіз. Мен басқа отделениеге жаттым өзім. Таңертең бардым, бір 12-лерге таман, сол кезде маған айтты, жаңа біз сіздің балаңызға эхокардиография мен УЗИ, жүрегін УЗИ жасадық, балаңызда осындай тотальный аномальный дренаж легочных вен, супракардиальный тип деген болып тұр. Балаңыздың өмір сүруіне бір 3-4 күн қалды. 3-4 күннің ішінде операция жасамасаңыз бітті. Бітті. Ештеңе істей алмаймыз деп айттым. Операция?
Бұл операцияны Астанадан Национальный научный центр кардиохирургии Горбунов деген кардиохирург балаларға жасайтын, сол кісі жасайды деді. Сол жаққа документті жіберді. Жіберді, бір күн күттік. Келесі күні мен енді балама 3 күн, 4 күн қалды дегеннен кейін мен тыныш отыра алмаймын ғой. Мен ол жаққа, осы Астанаға таксимен келдім, баламды тастап реанимацияда. Келдім, маған жауап берілді, ол кардиохирургияда бізде орын жоқ, бізде реанимацияда орын жоқ, біз сіздің балаңызды қазір ала алмаймыз. Орындардың барлығында балалар жатыр. Және ол жерде біреу, енді күтеміз бір баланың қайтыс болғанын, немесе жақсы болғанын. Босағанның күнінде экстренный операцияда тағы да 6 бала тұр, сіздің балаңыз 7-ші болып тұр, деді кезекте. Ол қанша уақыт болады деп едім, бір екі аптаның көлемінде болса жақсы болады. Алмаған кардиолог ол жақта, Көкшетаудағы кардиолог 3-4 күн деп айтып отыр. Одан кейін енді мен қайтып бардым, Көкшетауға не істерімді білмей, сосын Астанаға қайтып келдім. Орын жоқ дегеннен кейін мен денсаулық сақтау министрлігіне сол жерге бардым. Сол жерде барып, жылап, айқалап, маған көмек сұрадым. Маған балама орын тауып беріңіздер. Қазір енді өлейін деп жатыр, мен не істеймін басқа деп. Ол жерде Цой Мырзаның шыққанын мен сұрап едім. Ол кісі жиналысты болып жатыр, қолы босамай жатыр деп шыққан жоқ. Басқа бір көмекшілер, ма біреулер шықты, бір ектате шықты, ол кісілер менің жағдайымды тыңдады да, сосын кіріп кетті ішке, мен сол жерде күттім, бір 10-15 минуттан кейін шығып, маған айтты, тек Алматыға, Алматыда кардиохирургия бар, баған ашылды, сол жерге санавиациямен апара аламыз. Педиатрым. Бірақ Көкшетаудағы кардиолог, маған мен Астанада орын жоқ екен білген кезде, мен Алматыны айтқанмын вариант ретінде, Алматыға апарсақ қалай болады деп, ол кісі ол кезде жоқ деді. Алматыға балаңыз шыдамайды, 3 сағат ұшқанға шыдамайды деді. Сосын мен әжерде денсаулық сақтау министрлігінде айттым, мен балам Алматыға шыдамайды деп айтып жатыр, қалай барамыз ол жаққа, маған Астанадан орын бізге тауып берсеңіздер. Жоқ, реаниматологтар бір-бірлерімен сөйлесті, балаңыз шыдайды деп айтты, бәрі жақсы болады. Мен де енді қазір, мен өзімді дұрыс шешім қабылдамадым деп санаймын, мүмкін Көкшетауда. Жыламаңыз. Біз денсаулық сақтау министрлігіне де хабарласып, бүгінгі бағдарламаға келуін өтінген болатын біз мамандардың ол жерден, бірақ өкінішке қарай министрліктен қазақ тілді бағдарламаға келетін маман табылмады. Олар іссапарға кетті деген жауап алдық. Ары қарай жалғастырсақ, әрине өте қиын. Сіз іште сонда бала ауырған, іште жатқанда ауырып туған ғой сонда? Туа біткен ауырып. Туа біткен ауырып. Жақсы енді. Оны өзі көре ма, көре алмай ма, соны айтыңыздаршы. Өзеген оны көру керек, скрининг кезінде көріп айту керек. Скрининг кезінде байқау керек еді дәрігерлер. Сонда ол орталықтың бұл қателігі десек, қателескеніміз емес. Бұл негізі мұндай жүкті аналарды қатты тексереді, 3-4 рет өзеге шақырады, шақырмас келмесіне қоймайды ғой қазір. Неге осындай бір ағаттық кеткен мүмкін? Қалай деп ойлайсыз? Қай жерден кету мүмкін ағаттық? Бұл ақауды жүктілік өзі кезінде де анықтау өте қиын. Өзімен де бұл ақауды, өйткені бала өкпесімен демалмайды ғой. Оның қан айналымы... Өкпе 8 айында ғана қалыптасын. Бала туылған кезде, бірінші демалған кезде, сол кезде іске қосылатта, сол кезде білу мүмкін. Өзіден мұны анықтауда өте қиындау бұл ақауды. Сосын мен жаңа Нұрсұлумен сөйлесем, Нұрсұлудың өзі де айтып отыр, жүктіліктің бірінші жартысында мен дейді жедел респираторлық аурумен ауырдым дейді. Әйел баласы, баланың құлағы, көзі, жүрегі толық 9 аптада бітеді қалыптасып органогенезді. Сондықтан жүкті әйел енді жүкті болған кезде жүктіліктің бірінші триместрінде жаңағындай жедел
респираторлық аурумен гриппен ауыратын болса, бұл да баланың ақаумен тууына келуі мүмкін. Қосып кетсе маман ретінде. Мынау жаңағы бірінші екінші аптада жаңадан біз зигота дейміз. Жаңадан ғана жүкті болған келіншек ол өзінің жүкті екенін білмейді, сезбейді де. Ол кішкентай ғана мына микроскоптың астына қарағанда ғана кішкентай ғана бір жан сол жерден пайда болады, сол жерде ғана. Екінші аптадан бастап баланың жүрегі дами бастайды. Жаңа айтамыз ғой, болашақ бала болатын адамның сол жүрегі 2-7 жаңадан осы өмірге кішкентай бір клетка болып келіп, жасуша болып пайда болады ғой. Сол кезде басталады. Сол уақытта ол жаңағы келіншек жас болсын, жас келген келіншек болсын, қалай болса да, жас көп болса да, ол оны сезбейді де. Ол кезде жаңағы мына мен әріптесім өте дұрыс айтып отыр, респираторлық инфекциямен ауырса, әсіресе бас кезінде, әсіресе бірінші триместр дейміз ғой, сол триместрде ауырса, сол кезде осы туа біткен ақаулардың болу өте биік, ал әсіресе мына жүрек жағынан, жүрек тамырлар жағынан өте көп жаңағы өте бір не факторлар көп болады тағы. Жақсы. Балалардың, сәбилердің туа бітті осындай қатерлі аурулармен ауру тұрғысында жарнамадан кейін айтайық. Қазір бізде шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Гүлзира Керімқұлқызы, баланың жүрек ауруы бар екенін кеш білді, е? Бірақ бала жаңа қиналып демалып жатқан кезде кез келген білікті дәрігер ақау барын біліп айту керек еді ғой. Енді оны неонатолог врачтар айту керек еді, мен оны айта алмаймын. Мен өзім дәрігер-гинекологпын, е? Стетоскопты алып тыңдаған уақытта мына әріптесім де айтады, фонендоскоп ол жерде жаңағыдай өздерінің бір шумдары болады, сол арқылы он. Шум түгіл баланы көрініп тұр деп дейді. Көрініп тұр деп тұрса, оны неонатологтар көру керек. Бірақ жүктілік мынау босанудың бірінші 10-14 апта, 20-24 апта, 30-34 апта 3 мәрте УЗИ көрген кезде, бұл ақауды УЗИ-дан анықтау қиын. Өйткені бұл жерде айтып тұрмын, бала демалады. Өкпемен бірінші бала туылып болғаннан кейін кіндігін байлаған кезде ғана ол жаңағы өкпемен демала бастайды да, сол кезден бастап жаңағы оның демалғаны арқылы, оның жүрегін тыңдап арқылы жаңағы ақауларды көруге болады. Жақсы, қиын дейік. Туылғаннан кейін де 3 ай уақыты болған екен. Жаңағы отаны алдын ала диагнозын қойса, операцияны жасауға мүмкіндігі болды ғой. Бұл жердегі біз жаңағы қазір мен мына баланың қалай дүниеге келген, қалай егжей-тегжейін білмей отырмын да, сондықтан өзінің мына Нұрсұлудың қазір айтып отқан әңгімесіне қарап көп нәрсені де былай айтуға болады, бірақ енді жоқ, мынау анау былай болды, мынау алай болды деп бір жаңағы не кесіп айтуға болмайды. Баланы туғаннан кейін Нұрсұлудың өзінің жаңағы байқағаны, Нұрсұлудың жанындағы туыстарының байқағаны соған мән беру керек еді. Ең бастысы жаңағы басын іздемей, бас жағынан өзі жасамай скрининг жасасын. Біз қазір кішкентай балада ентік болса, жүректі тексереміз. Ең бірінші жүректі, ентіктің ең бір қауіп қатері сол мына жүрек жақтан қауіп қой. Сіз педиатрсыз ғой. Баланы жаңағындай алып келсе, сіз қарайсыз ба, әлде айтасыз ба, ой, түкте ауру жоқ, бара бер деп айтып, сондай жауап естіген ғой. Қаншалықты білікті? Денсаулығы, барлық жері жақсы дегенге, маған оны бір көшедегі біреу айтып тұрған жоқ, маған оны білікті мамандар, врачтар, дәрігерлер. Қанша жас деді, біліктілігі былай енді өзі білетін адам көрініп тұрады ғой бірден. Жалпы практикалық дәрігер шығады. Терапевт. Ол поликлиникадан. Емхананың дәрігері келді. Бірақ енді сіздер өздеріңіз мысалы туысқандарда айтты дедіңіз, иә? Кішкене ентігеді, сыртына кәдімгідей көрініп тұр. Сол кезде неліктен бірден бір амалын жасап, тексеріп, енді тереңірек Нұрсұлда ешқандай кінә жоқ. Нұрсұл туа салысымен баласының жаңағы бір жағдайы болмағанын байқады ғой. Туа салысымен байқады. Ал енді бұнда қателік
дәрігерлерден болып тұр. Сағира ханым, мұндай қатер жіберетін әртестеріңіз көп па қазір дәрігерлер? Енді онда үйтіп айта алмаймын, бәрі қателік жібереді анамына деп. Әрбір жағдайдың өзінің бір ерекшілігі бар, бірақ енді жаңағы баланы жақсылап тұрып тексеру керек еді, тыңлау керек еді, өзің білмесең басқадан сұра дейді. Сондықтан бұлар анау бір шегін бір анау алыста жатқан ауылдан емес қой, Алматыда нағыз қайнап тұрған жерде ғылыми зерттеу институттары бар, бәрі де бар. Сол жерде таудың басы. Иә, сол жерде бір-бірінен сұрау керек еді, сұрастыру керек еді. Сондықтан енді ал енді мынау жаңа туа біткен ақау, аномалдық дренаж дейміз, өкпе веналарының сирек кездесетін туа бітетін ақау, бірақ енді сол ақаудың оны тезірек тауып, тезірек жаңағы операция жасау үшін оны білдімей маман керек. Оны басынан байқамағаны... Бұл кісі кардиохирургиялық орталықта босандым дейді Алматыда. Егер жүрек ақау сол жерде анықталса, Көкшетау, Астана деп шарламай кезбей сол жерде жасалатын операция еді ғой. Ол енді тура сол жерден, тура сол жерде анықталатын, сол жерде жаңағы оны сараптамаға салып, сол жерде баланы қарау керек еді. Біз енді бұл мәселенің бір жақты ғана айтылуымен ғана тыңдап, баға беруге тырысамыз. Біз екі жақты тыңдап отқан жоқпыз ғой тарап. Екі жақты, ол жақты тараптың әңгімелері мүмкін басқа шығар. Берген бақылау, бағалауы мүмкін басқа шығар. Расында егер біліктілігі жоғары маман болсын, қаншалықты тәжірибелік стажы болсын, жүрек ақауындағы белгілерді туылғаннан кейін анықтап беруіне мүмкін еді. Егер де сонда да сенімсіз танытқан жағдайда одан да жоғары тұрған медициналық мекемелерге баруына болады. Біз енді өткен шақпен айтып отырмыз. Кез келген дәрігердің айтқан, басқа дәрігердің сондай айтқан пікірімен салыстырып, ішінен қарау деген салыстырмалы түрде біз баға беруімізге болушы еді. Енді уақыттың еншісінде болды, уақыт өткізіп алдық. Жаңа басында бір әңгіме айттық қой, тағдыр деймін, жаңа Құдайдың салғанын деп бізде кішкене қазақ менталитет. Иә, ол бәрі амалға қарай ғой. Амал әс-әрекет дейміз. Бірақ расында мүмкін баланы дер кезінде біз операцияға алып келгенде, сол кардиохирург Алматы қаласында да 1,5 миллионға жуық халық өмір сүріп отыр ғой. Ол жерде қаншама білікті дәрігерлер бар, сонау ең негізгі қаланған медицина орталығы сонда ғой. Жоқ, жерде былай да, мысалы Нұрсұлу баласын босанды, қуанды, жолдасымен үйге алып келді, анасы бар, иә, жолдасыңыздың. Енді босанған адамның психологиясы жағдай белгілі ғой, ол баланы дәрігерге апару, оны ойлану тұрмақ, өзінің жағдайы бар, баласының жағдайы бар, сонымен қазақтың жалпақ тілімен айтқан кезде оған үлгермейді де, оны біліп болмайды да. Ал келген педиатр неге оны мысалы мынаны тексеріп алыңыздар деп кәдімгідей шегелеп қорқытып айту керек қой. Мен бәрі жақсы деп кете берсе онда айтайын дегенім, баламның 1,5 айынан бастап балам бір жөтелген сияқты болды. Бірақ ол жөтел емес, былай тамағына бірдеңе тұрып қалған сияқты деп істей бастады. Мен педиатрға звондадым, жаздым, тәте келіңіз, көріп кетіңіз, балам бір түрлі жөтелетін, бірақ жөтелге де ұқсамайды. Мен түсінбеймін, мен врач емеспін, мен ол не екенін түсініп тұрған жоқпын. 3-4 күннен кейін ол кісі келді. Жоқ, 2-3 күннен кейін келген шығар. Нұрсұлу, кешіріңіз, осы жерден сөзіңізді бөле тұрайықшы, айып етпесеңіз. Себебі бізбен қазір скайпта Салтанат Байқошқарова ханым, ол кісі өте асығыс екен, біздің хабарымызға уақыт тауып хабарласып отыр, сондықтан ол кісіні қазір тыңдап алсақ. Иә, сосын сізге міндетті түрде сөз кезегін береміз. Қайырлы күн. Саламатсыздар ма? Енді хабарымызды тыңдап отырсыз, мына жағдайды естідіңіз. Жалпы балалар мен аналардың денсаулығын қалай сақтаймыз? Нұрсұлудың жағдайына байланысты сіз не дейсіз? Мені көріп тұрсыздар ма? Иә, біз сізді көріп тұрмыз. Мен сіздерді көріп тұрған жоқпын. Басты бізге сіздің көрінгеніңіз, ал бастай берейік. Иә, бізді естіп тұрсаңыз. Иә, сұрай беріңіз. Елдегі аналар мен балалардың өлімі көбейіп кетті, оларды қалай сақтаймыз? Енді бұл өте қиын мәселе. Негізі бұл жерде тек қана медицина кінәлі деп айтуға болмайды. Өйткені медицина кінәлі деп көбінесе бірдеңке болса, жаман нәрсе болса медицинаға жабады, жақсы нәрсе болса медицинаны ұмытып кетеді. Рахмет айтуды мысалы көбінесе адамның сондай. Мысалы бізге келгенде де пациенттер жаңағы керемет, ертеңгі күні екіқабат болсам жаңағы алтын ескерткіш қойып қоямын дейді. Одан кейін екіқабат болып бала туған кезде ұмытып та кетеді оны. Сондықтан әңгіме тек қана дәрігерде емес,
негізі бізде салғырттық, мүмкін енді дәрігерлерде де бар шығар, өйткені дәрігерлер де адамдар ғой, олар да халықтан шыққан, олар да әртүрлі білімі бар, деңгейі әртүрлі, адамгершілігі әртүрлі, әртүрлі біреу сүйіп барады, қалап барады осы мамандықты, біреулер ұнатпай, әйтеуір әкешесі дәрігер бол дегесін барады. Осының кесірінен дәрігердің де салғырттығы жиі болып жатыр ғой. Болуы мүмкін. Ол жағын мен жоққа шығара алмаймын. Бірақ та жалпы біз енді пациенттермен көп жұмыс істейміз, әйелдермен. Көпшілік пациенттерді өздерінің денсаулығына салғырт қарайды. Мысалы, жасы ұлғайып кеткен әйелдер балалы болғысы келеді. А олар денсаулығының жаңағы мүмкіндігіне қарамайды. Әйтеуір бала тусам деп армандайды да, жаңағы кейбір әйелдер тіптен 4-5 баласы бар, 6-шы баласын туам, 47 жаста дейтін әйелдер бар мысалы. Немесе жаңағы жүктіліктің алдында дәрігерлер айтады ғой, сізде жүрегіңізде проблема бар, немесе қан қысымы бар сізде, сізге біраз емделіп барып жүкті болу керек, немесе жүкті болуға мүлдем болмайды дегенді тыңдамайды мысалы. Сондықтан жүктілікке дайындалу деген ол жоспарлы түрде болу керек. Мысалы, балалардың арасының алшақтығы 2 жылдай болу керек. Кесір кескіні жасағаннан кейін бала көтеру тіптен қиындап кетеді. Мысалы, ертеңгі күні жатыр, мысалы, маған көптеген пациенттер былай деп жазады. 3 кесір кескіні жасады, 4 кесір кескіні жасады, трубамды байлап тастады, енді тағы бала туайыншы деп. 3 баласы бар, немесе 4 баласы бар, бәрібір сол жаңа болмайды десе де, жоқ, жаңағы екіқабат болғысы келеді. Сондықтан жауапкершілік бұл жерде пациенттің өзінен болу керек. Бірінші жаңағы ана болғысы келетін, әке болғысы келетін жаңағы жұбайлар, олар өздері соған... Салтанат ханым, бір сауал. Кешіріңіз. Сондықтан жалпы жүктілікке дайындалардың алдында бірінші терапевт дәрігерден, отбасылық дәрігерден өту керек. Ол егер болмайды қазір сізге жүктілік, сізде мынандай ақаулар бар, проблемалар бар десе, тыңдау керек. Иә, Салтанат ханым, иә, бірінші сауал бойынша түсіндік ойыңызды. Қалай? Бірінші сауал бойынша ойыңызды түсіндік, рахмет. Енді мынандай сауалға жауап берсеңіз. Жалпы Қазақстанда соңғы жылдары мына ана мен бала өлімімен күрес сондай басты назарға алынды. Бұл енді кез келген медициналық мекеменің, аймақтың бір басты көрсеткіші мына медицинадағы, иә? Иә. Бұған енді себеп болған себеп бізде бұл көрсеткіш өте жоғары болды. Бұны ашық мойындауымыз керек. Босанып жатып, қайтыс болып кетті. Одан кейін жаңақ туған балалардың жағдайы. Бұның енді объективті де, субъективті де себептері бар. Дегенмен бұл дүниені біз әлі толық еңсердік деп айта алмаймыз. Рас қой? Сондықтан осы проблема неліктен бізде әлі күнге дейін бар? Ең бірінші... Жаңағы аналардың, ата-аналардың жауапкершілігі деген нәрседен басқа қандай себебі бар бұның? Ең бірінші мынау адам бала қазіргі аналардың жаңағы болашақ ананың денсаулығының индексі төмен. Яғни көбісінде жаңағы мысалы терапевтік проблемалар бар. Қанның аздығы, басқа да жаңағы аурулар болуы, жөндеп тағамданбау, жөндеп жаңағы өзіне денсаулығына қарамау, яғни денсаулығы мәз болмай тұрып, ана болып, содан кейін арты осындай қайғыға апарып жататын сол себептен. Сондықтан жалпы әйелдің жаңағы организмінде, содан кейін мынау экологиялық факторлар әсіресе үлкен қалаларда мысалы, экологиялық нашар аумақтарда ол өте жаңағы қатты білінеді. Сондықтан бұл жерде тек қана жаңағы мәселе дәрігерде емес, тек қана жаңағы бүгінгі әйелдің өзінің қабылдап отқан шешімінде емес, сол әйелдің организмінің балалы болуға, ана болуға дайын еместігінде. Салтанат ханым, мен сізге мынандай тағы бір сауал қойсам. Біз егер әйелдің денсаулығы жоқ, төмен, өздері денсаулығына қарамайды, жауапкершіліктері соншалықты жоғары емес, сауатсыз деп айта берсек, жағдай түзелмейді ғой. Осы орайда бізде мына диагностика деңгейі қай дәрежеде?
Біздің ескі мектептің көрген баяғы классикалық сондай кеңес кезіндегі мықты мамандар қазір жоқ болып, солардың орнына білімі шалалау, өткен сондай 90 жылдары білім алып баған, кішкене өлара кезде сондай дәрігерлікке келіп жатқан біздің мамандардың бір қателігі жоқ па осы орайда? Оқудың өзі сапасы төмендеп кетті ғой. Мысалы, сол жағына келейікші. Иә. Мысалы, Совет үкіметі кезінде медицина университетінде оқитын студенттерге біз ерекше құрметпен қарайтынбыз. Өйткені олар шынымен де оқуға жаңа көбінесе біліммен түсетін, тегін оқитын, содан кейін оқулары өте ауыр болып, жаңағы дәрігерлікке жеткен кезде тағы да 3-4 жыл одан кейін оқуын бітіргесін 7 жылдан кейін 3-4 жыл жаңа тәжірибелі дәрігерлер оларды оқытып, жетілдіріп, сөйтіп сапалы дәрігер қып шығаруға бар мақсаттарын салатын. Кейінгі кезде мынау ақылы оқудың арқасында төмендеп кеткен жағдайына бар деп ойлайын мен білімнің. Мысалы, жаңағы ақшасын төлесек болды, оқып жүре береміз деген сияқты сондай салғырттық студенттердің арасында байқағанын көргем мен. Сондықтан бұл жерде негізі мынау Германия мемлекетінде медицина университетіне өте қатты конкурспен алады. Өте қатты жаңағы білімі өте жоғары, тегін оқытады оларда. Сол себепті мүмкін оларда жаңағы талап жоғары болғандықтан мамандар жаңағы барған кезде өте жоғары білімді. Жақсы. Салтанат ханым, рахмет. Сіздің уақытыңыздың тығыздығына қарамастан бізбен байланысқа шығып осындай күрделі мәселені талқылап отырсыз. Біраз ақпарат алдық. Пікіріңізге көп рахмет. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Рахмет. Енді Салтанат ханым жаңа Нұрсұлудың жағдайынан бөлек жалпы комментарий беріп отыр. Сондықтан сіз бұл сөздерді өзіңізге тікелей қабылдамаңыз. Біз сіздің жаңағы проблемаңызда ешқандай ақау болған жоқ. Байымда да жоқ. Бұл кісі айтып отыр. Бірінші денсаулығына қарау керек деп тұр. Бұл кісі да. Үш жылға шейін кесірділігінен кейін әйел үш жылға шейін босанбаған дұрыс деп тұр. Денесіндегі ақау баратын болса жаңа қан азылық, қан соның бәрін емдеп барып көтеру керек деп тұр. Сосын жаңа біз айттық қой, бірінші бұл жүктіліктің бірінші триместрінде бұл қызда жаңағы жедел респираторлық инфекция болды деп. Сол да әкеледі жаңа ақауға. Сосын қазіргі таңда B9 дәруменінің жетіспеушілігі, B9 дәрумені жетіспеуші, ол да баланың ақаумен туына келеді. Сондықтан әйел жүктілікті жаңағыдай жоспарлаған кезде жолдасы да өзі де осы дәруменді қабылдап, алғашқы үш айда қабылдап, сосын қана босану керек. Бұл жерде мәселе. Енді мен сізге келешекке айтып отырмын, біз келешекке қарауымыз керек айналайын. Енді мен білемін. Құдай қаласа. Жалпы сіз жоспарлау туралы біраз айтуға болады нәрсені. Менің стресс, ондай бір жаңа 10 күн тұмаумен. Стресс болды. Иә, менің әкем қайтыс болды. Әкеңіз қайтыс болды. Иә. Содан кейін енді мысалы қараңыз, әйел адам жүкті болған кезде оның қасында жолдасы, үлкен кісілер бәрібір қоршап алып, ана кісінің мәселесін шешу керек. Сіз мысалы Шортандыға келдім дедіңіз, жолдасыңыз үйде, жұмыста. Қасыңызда бір ес білетін үлкен адам болу керек сияқты. Анаңыз енді Шортандыда ол кісі күтіп отырды ғой сізді. Бірақ осы мәселелермен жаңағы 3-4 айдың ішінде, әй балам, келінім, қызым, мынаны қаратайық. Сізді кәдімгідей нұсқап, мынаны апар деп шегелеп айтып. Қаратпадық емес, қараттық қой. Дегенмен де, мысалы үйге келген педиатр ол енді соңғы... Жоқ, мен педиатрға ғана емес. Мен невропатологқа, УЗИ басына, несіне, бүйрегіне, гастроэнтерологқа. Кардиолог, маған тек біреу... Жүрек мырза, айтыңызшы, бұл жерде енді білікті мамандардың өзі айтып отыр, дәрігерлердің кінәсі болуы мүмкін деген жорамал жасалып отыр. Мұндай жағдайда қандай заң тұрғысынан шара қолдана алады? Заң тұрғысынан егер де ана баласының мазасызданған көп байқайтын болса, және дәрігердің қабылдауында болғаннан кейін де тағы да мазасыздық туындайтын болса, одан жоғары тұрған медициналық мекемеге, болмаса сол мекеменің басшысына... Жоқ, салдары, оқиғаның салдары баладан айырылып қалды. Баладан айырылып қалған жағдайда әрине құқық қорғау органдарына бірінші түрде шағым түсіреді. Шағым түсіру бұл негізінде бірінші дәлелдемелер болу керек қолына. Дәлелдемелер ол жаңа медициналық
баланы емханадан шығарған кезде жаңа выписка дейді ғой, сонысы бол, ондағы көрсетілген мәліметтердің қаншалықты бала өліміне қатысты көрсетілген белгілері болды ма, егер болмаған жағдайда неге оның ертерек анықталмаған, анықталған жағдайда да неге іс-шара қолданылмаған. Енді бұл кісінің өзінің жаңа сөйлескен кезімде айтып жатыр, баланың өлімінен кейін де тексеріс патологтың берген қорытындысының өзі танысқан жағдайда баланың жаңа шын мәнісінде жүрегінде ақау болғанын дәлелдеп отыр. Бірақ берген арыздарын әлі күнге дейін қабылдамай, медициналық жаңағы бақылау орталығының берген нәтижесіне сәйкес ешқандай медициналық қателік болмау деген тұжырымға келіп отырған сынай. Болған жоқ деп жауап берді. Болған жоқ деп мойындамайды. Орталыққа қайтадан бардыңыз ғой, мені балам жүрегі ауырады екен деп. Сол кезде мойындады ма олар? Жоқ. Сонда да мойындаған жоқ. Енді мына кісілердің, дәрігерлердің берген мәліметіне сүйенсек, қазір оны ерте анықтау мүмкін емес. Тек қана білікті арнаулы мамандандырылған білікті дәрігер ғана ол ақауды анықтау мүмкін еді. Өте сирек. Туғанға дейін, ал туылғаннан кейін бірақ алдын алуымызға мүмкін еді. Мүмкін. Міне қазір де осы мүмкін жағдай да бар. Қазір осы мына эфирді көріп отқан азаматтардың арасында да осындай ауырып жатқан азаматтар да бар шығар. Енді ауруды шақырмаймыз, бірақ осындай жағдайда не істеуіміз керек? Бірінші, ең бірінші құжаттамалық толықтық. Яғни ең алғашқы бала ана бала жүктілігі анықталған сәттен бастап тіркелген құжаттамалардың бәрін сақтау керек. Түгелдей жаңағы абмен картасы бар, жаңағы әрбір бақылауда болған жаңағы айдағы қорытындылар, жаңағы деферлық дейді ма, жаңағы узилық, жаңағы ненің қорытындылары, нәтижелерін бәрін жинақтау керек. Себебі дау туындаған жағдайда не көмектеседі? Оның ауызша айтқан мәлімдемесі емес, жазбаша берген медициналық қорытындылар септігін тигізеді. Заң тұрғысында барлығы менде бар. Мен жаңа айта бастап едім, балам жөтеле бастады деп. Иә, сол жерден иә. Иә, сол кезде педиатр келді де, маған тыңдады баламды, маған айтты, аллергиялық жөтелге ұқсайды, мүмкін сіз тәтті бірдеңе жеп қойған шығарсыз. Мен айттым, жоқ, мен енді емізіп жүрмін, өзім емізгендіктен тәтті жемеймін, балама бірдеңе шығып кете ма деп қорқам. Еш жеме деген нәрсенің бәрін жемей қойып қойдым. Жоқ, байқамай бірдеңе жеп қойғансыз ғой деп. Ол сол жөтел не болып шықты? Менің баламның жүрегі дұрыс қан айналым болмағандықтан өкпесі қанға толып кеткен. Өкпесі толы қан болған, содан демалған сайын ана қаннан солай жөтелген. Ол кісі маған аллергиялық жөтел деп айтты. Жаңағы сіз айтып отырсыз ғой, сирек, сіз айттыңыз, сирек кездесетін порог деп, негізі жоқ. Мен өзімде көп бұл жайында материалдар оқыдым, көп интернеттен де қарадым. Жаңағы әлеуметтік желілерде ВКонтакте деген әлеуметтік желі бар, сол жерде кардиомама деген группа бар. Ол өте әйгілі группа. Ол жерде жүрегінен ақаулары бар балалардың әке-шешелері жазады, және кардиологтар жазады ресейден. Сол жерде жаздым, баламның диагнозы осындай осындай. Оны мен барып шағым жазбай тұрып біліп алайын дедім. Менікі де дұрыс болмай қалмасын деп. Оны сіздердің кімнің баласында сондай болды, сондай бар, қай уақытта диагноз қойылды, қою мүмкін бе, әлде мүмкін емес пе? Маған көп аналар, әкелер жауап берді. Енді көбінесе Ресей Федерациясынан, әртүрлі қалалардан, тек Мәскеу мен Санкт-Петербург емес, кішкентай қалалардан да, Омск, әртүрлі қалалардан, олардың барлығына диагнозды УЗИ-мен қойған. Іште жатқан. Мен ойламаймын, Омсктың аппаратурасы біздің Алматының аппаратурасынан тым асып кеткен деп. Немесе Новосибирскта да біздікінен асып кеткен жоқ шығар, енді бір аппаратура ғой барлық жерде. Біз Қазақстан енді... Ал енді сіздің жүктілігіңізді жүргізген дәрігеріңіз болады ғой? Иә. Онымен сөйлестіңіз бе? Иә, ол кісі қазір жұмыстан шығып кеткен. Не себепті екенін білмеймін. Бұл сұраққа қатысы жоқ. Білмедім. Сіз не дейсіз? Туа біткен ақаулар деп отырмыз ғой, жаңа мен айттым, ананың
бірінші триместрда ауырғанда туалет кеткен ақау болады. Әсіресе оның ішінде көп кездесетін осы жүрек жағынан туалет кеткен ақау. Туалететін жүрек аурулары туалет кеткен ақау. Олар енді біздің статистика бойынша, біздің республикада қалай шағамыз? 1000 жаңа туған баланың арасында жыл сайын бізде құбылып тұрады кішкене. Бірақ осы соңғы 2 жылда қатты көтеріліп кетті. Қалай айтайын, 1000 балаға шыққанда жаңағы солардың ішінде 77-78 бала туа біткен ақаумен туады, жүрек жағынан ақаумен туады. Ал енді қазіргі күнде 113-120, кейбірде 134-135-ке сейін кетіп қалады жаңағы көрсеткіштер. Ал енді осы 2000 жылдарын басында алғанда сол туа біткен ақаумен туған балалардың жүрек жағынан бір жасқа дейін 75% ғана өмір сүреді, бір жасқа дейін. Бір жастан кейін 15% қалады. Ол уақытында жаңағы көмек көрсетілмеген балалар ғой. Ал енді бүгінгі күнде жаңағы сіз айтып атысы мен өте сирек кездесет деп. Ресей мен бізді салыстырғанда Ресейдің халқы көбіретті, бізде аз ғой. Және де Қазақстаннан да жазды маған. Павлодар қаласынан, Өскемен қаласынан, және Ақтөбе қаласынан үш әйел, үшеуінің де неге екенін білмеймін, үшеуі де ұл бала. Үшеуі де ұл бала, менің де ұл балам, иә. Енді сондай ақау. Осы жерде бір мынандай сауал. Егер балаңыздың диагнозын дер кезінде қойып, одан кейін оған операция жасаса, ол баланың өмір сүріп, ары қарай адам болып кетуі қаншалықты? Мен айтып отыр ғой, басқа қалалардағы дәл сондай диагноз бар балалар аман сау. Балаларға уақытында диагноз қойылып, уақытында көмек көрсетілсе, жаңағы операция уақытында жазылса, ол бала ары қарай өмір сүреді. Осы тұста сюжетке кезек берейікші. Ана мен бала өлімі бойынша біздің елдегі ахуалға тілшіміз Жанерке Ербосынқызы шолу жасаған еді. Одан кейін сұхбатымызды жалғастырайық. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, босану және жүктілік кезінде өлім құшатын аналардың саны бойынша көш басында әлемнің кедей мемлекеттері тұр. Бұл өзге мемлекеттердің үлесі тым аз дегенді де білдірмейді. Дегенмен білікті маман мен уақытылы алдын алу шаралары әлемдік ана мен бала өлімі көрсеткішін 44%-ке дейін азайтқан. Ал елімізге келер болсақ, ана мен бала өліміне қатысты соңғы 3 жылдағы статистика бойынша 2019 жылы 8 айдың ішінде 36 ана жүктілік және босану кезінде қайтыс болса, өткен жылдың қаңтар-тамыз айлары аралығында 131 ана ажал құшқан. 2020 жылы 10 мамырда Алина Бақытжанова акушерия, гинекология және перинатология ғылыми орталығына толғақпен түскен. 12 мамыр күні кешке босанып, 3 күн өткен соң 4 келі 780 граммен дүниеге келген сәбие шетінеп кетеді. Ал келесі күні өзі қайтыс болған. Туыстар Алинаға кесіртілігі отасын жасағанда, ана мен баланы аман алып қалуға болатынын айтқан. Алматы облысына қарасты Қарасай аудандық перзентханасында босанған Салтанат Шайғожанованың оқиғасы да тақырыпқа тағы бір мысал. Босану үстінде ана баласынан айырылып қалған. Салтанаттың туыстары босандыруға бейжай қараған жас акушерлердің біліксіздігінен десе, оқиғаны түсіндірген дәрігерлер баланың кіндігі мойнына оралып қалды деген себепті алға тартқан. Жалпы 2020 жылғы мәлімет бойынша ана мен бала өлімі көрсеткіші 7,2%-ке төмендеген. Дегенмен медицина саласындағы бұл өзекті мәселе күн тәртібінен түспей келеді. Мінекей сюжетті көрдік. Бұл мәселе біздің елде өте өзекті. Бағана Салтанат ханымға да сұрақ қойған кезде осыған тоқталған болатынбыз. Енді осы орайда мына бір ақпаратты айта кетсек, жалпы әлемде әрбір 11 секундта бала не ана өлімі тіркеледі екен. Бұл ғалымдардың зерттеуі, ал статистика бойынша әлемде ең аз бала өлімі тіркелетін ел Жапония. Енді белгілі ғылымы, медицинасы күшті дамыған ел. Онда 1000 балаға есептегенде 0,9% ғана шетінейді екен. Одан соң Исландияда 1%, Сингапурда 1,1%, Финляндияда 1,2%, Эстония мен Словенияда 1,3%, Кипрде 1,4%, Беларусьте 1,5%. Беларусь алды екен, өте жақсы көрсеткіш. Ал Пәкістан мен Ауғанстан ең көп бала өлімі тіркелетін ел болып тұр. Бұл елдерде шамамен 22 балаға есептегенде бір бала қайтыс болады. Енді біз Беларусьпен ұзақ жылдар бойы кеңестік сондай лагерде өмір сүрдік. Бірақ Беларусьтің жағдайы мысалы
Исландия, Сингапур мен шамалас. Кубаның өзі. Я, Кубада медицина жақсы. Кубаның өзі өсіп тұр. Кубаның өзі өсіп тұр. Неге бізде осы мәселе өте өзекті? 22 аптадан есептеме беріңіз. Диагностика. Олар 28 аптасынан есептеме. Методика. Жоқ, бізде ана балан туылған уақытта бізде 28 аптадан есептейтін біз. Ал қазір Всемирная организация бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ордасылық бойынша 22 аптадан бастап есептейміз. Мен осы кісіден сұрап отқан ғой, Белоруссияда 28 аптадан есептесе, ол 1 килодан туылса, соны туу деп есептейді. А бізде 500 граммнан бастап уже баланы. Тіпті шақалақ, тіпті енді қолға ілінерін білмейсіз. Тағы бір қызық мәлімет бар. Ол мынау ұлы Великобританияны алсақ, олар өз мемлекетіне жаңағы дүниежүзілік денсаулық сақтау несінен орталығынан шыққан нұсқауларға қарап отырып өздеріне ерекше жасаған. Олар 700 граммнан жоғары қарай ғана баланы тірі деп есептеуге болады деп шығарып алған. Енді бізде осы Беларуське риза болып отырмыз мына жерден. Финляндия, Сингапур, Жапония. Саят, мен тағы бір нәрсені айтқым келіп отыр. Біз оны көп зерттедік, ол нәрселерді көп талқыладық. Ал енді былай қарап отырсаңыз, Белоруссияның өзі кішкентай ғана мемлекет, әрбір жаңағы тұратын адамдар тұратын қашықтық, әрбір қала дейік, ауыл дейік өте жиі тұрады. Сонсын олардың жаңағы инфраструктуралары мықты бізге қарағанда, Европаға жақсы. Ал енді бізді қарап тұрыңызшы, сонау ауылдағы ауылдан жаңағы аудандық орталыққа жету, аудандық орталықтан облысқа жету. Бірақ енді Алматыда да инфрақұрылым жақсы ғой. Жоқ, енді мен ол жағын айтып отқан жоқ. Мен енді басқа шаға болып отырмын мәселе. Әрине, біз енді проблемалық мәселенің. Ал енді Нұрсұлудың өзінің проблемасын біз бағана бері өте жаңағы көп талқыладық. Бұл енді сотта емес, бұл енді басқа бір жаңағы конференцияда емес. Біз Нұрсұлудың жағдайы арқылы осы бір проблемаға бір баға беру. Нұрсұлу арқылы арғарай сіз не істемекшісіз? Мына құжаттарыңыз бар. Соңына дейін шындықты ашуға ниеттісіз бе? Мақсатыңыз не? Әлде бұны қоя қояйын деп отырсыз ба? Жоқ, мен басқа баланы жоспарламаймын. Мен енді Қазақстанда тұрып жатып, басқа баланы тууға мен қорқамын. Маған бұл жақта егер де бұндай жағдайда қарамағаннан кейін жоқ, қазір менің мойнымда ондай жоқ. Жолдасыңыз не дейді? Жолдасым, иә, мені қолдайды. Ол кісі де айтады, егер де біз басқа елге виза алып, карантин бітіп, нелер шекаралар ашылған кезде виза алып, сол жаққа кете алатын болсақ, сол жақта тұруға ма? Тұруға. Неге? Сария келу үшін? Иә, тұруға, кетуге, мүлдем кетуге. Сол кезде, сол жақта енді мүмкін мен ол жақтың медицинасына сеніп, тағы да бала жоспарлауымыз мүмкін. Ал қазір жоқ. Жасыңыз қазір 29-да. Иә, 29-да. Мен жаңа айтқандай, Павлодар, Өскемен, Ақтөбеде осындай диагнозбен, мен баламдыкінде диагноз бар екен деп айттым ғой. Ол жердегі балалар біреуі 8 жыл бұрын туған, 8 жыл бұрын туып, бірақ оларға УЗИ-дан емес, туған кезде роддомда қойылған диагноз Қазақстанда. Мен ол кісілердің, енді ол кісілермен сөйлестім, хабарласып, телефонмен де сөйлестім. Қалай болды? Үшеуінде сол Горбунов мырза операция жасаған, роддомда қойып берген сол диагнозды, сосын осы Астанаға келіп жасаған. 2-3 жылдай учетта тұрған кардиологта, және Астанаға жарты жылда бір рет келіп, қарап тұрады екен, содан кейін учеттан шешіп алып тастаған. Маған, мен роддомға барған кезде Алматыда, мен баламда осылай-осылай болды деп айтқан кезде, ол кісілер маған ол диагнозды қою мүмкін емес болды деп. Сонда 8 жыл бұрын Павлодардың бір ауданында оны қойды да, Алматыда қазір қой алмайды. Қалай? Ол екеу бірде диагноз болды. Алматының медицинасы туралы не деуге болады? Алматыны медицинасына байланысты мемлекет басшысы да біраз сыңғалған болады. Жалпы Алматы өзі бір бөлік, халықтың тығыздығы да болмын, бір өжірдегі дәргерлер, халықтың ішінде айтылады енді, алматылық дәргерлерге жоспарлау институты жоқ қой бізде. Таяқ тиіп кетер, бірақ ол кісілер өте сондай бір бөлік каста, бөлік бір әлем
мүлдем кішкене өзінің былай гуманитарлық миссияларын ұмытып кеткен деген нәрсе. Мен қазір көп айтылады. Мына Астанада енді елордасы, бұл жерде бір белгілі бір тәртіп бар, мына медициналық кластер, сосын мына солтүстік кішке тіпті аудандық деңгейдегі дәрігерлердің бұрынғы мына Гиппократқа берген анттарына адалырақ деген сияқты сондай. Бұны енді ешқандай статистикамен өлшеп бір ресми құжатпен айта алмаймыз, бірақ елдің ішіндегі әңгіме сол. Жаңа салтанат айтып кетті ғой өзінің бір жаңа сөзінде. Бүгінгі күнде біздің мына медицина кадрларын дайындау, әсіресе мына медициналық білім алу жағы өте күрделі болып жатқаны, бізде реформадан шыға алмай жатырмыз. Бір министр келе ма, ол бір реформа жасайды. Бір ректор келе ма, ол бір реформа жасайды. Сонымен біз сол реформалардан шыға алмай жатырмыз, шындықты айтқанда. Бүгін қараңызшы, кеше ғана бізде жағы бакалавриат деді, сон магистратура деді, резидентура, докторантура. Бүгін айтып жатыр, ойбай, магистратурада ешкім жоқ екен, бізге магистратура керек жоқ деп шығып жатыр. Ал енді сіздер кезінде бізде айтылды, көп нәрсе айтылды. Өзіміз шығып айттық көп нәрсені. Олай істеуге болмайды. Біздің өзіміздің тәжірибеміз бар. Өзіміздің анау 70-80 жылғы жинаған үлкен бір жақсы база бар. Ал енді соның бәрін тап-тап лақтырып жіберіп, жоқ, біз басқаша жасаймыз деп шыға келді. Ал енді бүгінгі таңда магистратура керек жоқ деп жатыр. Ал енді оған бөлінген құжаттар, бүгін резидентура басында 2 жыл деді, соны 5 жылға көшіреміз деді. Соның салдарында біз айқайлап шықтық. Ертең бізде жаңағы мынау кардиологтар дейміз, невропатологтар дейміз, соны дайындау бізде оның бір күрде төмен түсіп кетті. Жоқ. Бүгін мамандар жоқ бізде, мамандар жоқ. Деңгейіміз жоқ мамандар. Неге? Бізде оның бәрі резидентура арқылы өтеді деп сөйтіп жаңағы сондай бір заң шығарды. Ал енді сол заңға сәйкес дайындық жүргізу керек еді ғой. Ол заңға сәйкес реформаларды реттеу керек еді ғой. Жоқ, бізден аттағын шауып, біз осылай жасаймыз, осылай болады деді. Ал бүгінгі таңда бізде жетіспей жатыр. Былтыр осы COVID-19-дың жаңағы күшті болып тұрған кезінде, ойбай, бізге мынауды керек екен, ой, бізге мына специалистерді керек екен деп шыға келді. Ей, қайда болдыңдар? Басында айттық қой, осы басында педиатрияны жабамыз, бізге педиатрия факультеті керек жоқ деген кезде шырылдап Камал Сарауат Чормантаев шықты, біз өзіміз айттық. Ал енді өзіңіз қазір ойлап қараңызшы, мен сол кезде айттым, ертең біз бәрін жалпы практикалық дәрігерге беріп қойсақ, ертең біз бүттіл диспансерлық жаңа топтан айырыламыз. Ол балалар жаңа айтып отыр ғой, баланы 3 жыл қараттағын, соң қарамай қойды деп. Туа біткен ақау бар бала өмір бойы қаралу керек, өмір бойы. Сондықтан біз сол реформаның салдарына қарағанда бүгінгі күнде біз диспансерлық группалардың бәрінен жұмдай болдық. Жоқ, оның бәрін жалпы дәрігерге беріп қойды. Ол байқұсқа 1000 жаңағы үлкен кісілер келеді, оның ішінде бәрі ауру. Сонсын оның ішіне жүктілер келеді, оның ішіне тағы да балалар келеді, оны кім қарайды? Сондықтан біз кезінде зарлап жатып, айғайлап атып, 5 жасқа дейін педиатр қарасын деп, оны алып тастап, қайтадан қалдырып, қайтадан жіберді. Ал енді бүгін айтып атырмыз, неге өлім көбейіп кетті деп. 15% медицина жаңағы көрсеткішке денсаулық көрсеткішке әсер етеді. Басқасының бәрі ол жаңағы экология деп атырмыз, экономика, өмір салты басқасы. Жоқ, мысалы бізде Нұрсұлтан қаласында оқиғалар болды ғой, біз бала өмірін айттық, енді ана өлімі де жиі тіркеліп жатыр ғой. Бір ауруханада бір жылдың ішінде 2-3 ана қайтыс болып, ол жердің жабылғанын да білеміз. Одан қайта ашты, қазір жұмыс істеп тұр. Бұл жерде медицинаның кінәсі деп айтуға толық емес. Медицинаның кінәсі жоқ деп айтып отырған жоқпыз. Біз жалпы осы мәселені қарасақ, барлық жүйе жағынан жаңағы кадр мәселесі жалпы ең жоғарыда мына COVID медицинаның проблемасын көрсетті. Көп нәрселерді ашты. Ал енді қалай тоқтау қоямыз ана мен баланың өліміне? Нұрсұлу сияқты кісілер бізге келмеу керек. Оның бәрі түсінікті. Оның бәрі түсінікті. Қалай проблеманы шешеміз? Сіздің бәрі. Мысалға қазір енді әрбір емханада физиологиялық жүктілігі бар, денсаулығы барлығы жақсы әйел болса, ол емханада емделеді, қаралады. Егер әйелде бір ақау болып, егер оның УЗИ бірінші, екінші триместрде бір баладан ақау тіркейтін болса, үкімет барлық жағдай жасап қойған, ол әйелдері кеңес бөліміне барады. Кеңесу бөліміне барады да, ол жүрегі бас, енді мен әйел
жүрек ауыр болып тумайсың десе, ол егер туам деп тұрсыз, біз оған тумай деп айта алмаймыз. Оның құқығы ол ана болу әр әйелдің ол несі ғой. Ана болғысы келген әйелді біз сен денсаулығын бұны көтермейді деп айта алмаймыз. Сондықтан жаңағы ішінде баласының узидан бірінші, екінші, үшінші триместрде балада ақау болып жатса, ол әйел тіркеледі де, ол әйел жаңа егер уақытылы тіркеліп жатқан жағдайда олар перинаталдық орталықта немесе кардиохирурга немесе материнство детствода босанып жатады. Ондай көмек беріп жатқан медицинаның әйелдерде көп қой балалар. Нұрсұлуға қандай кеңес бересіз? Бағдарлама аяқталуға жақын, жасы 29-да жүктілікке қайтадан дайындала берсе бола ма? Енді мына айтып отырмын ғой, біз интергенитивті интервал болу керек. Бұл кесірттілігінен кейін әйел баласы 2 жылдан кейін көтеріп 3 жылдан кейін босану керек. Әрине, әр әйел баласы бұл қазір мына психологиялық стресспен осындай жағдайда мен тумайым, кетем деп тұр ғой. Бұл уақыт келе бәрі емдейді. Мен өзім де маған келсең де осы Астанада мен саған көмегімді аямай көмектесейін де, мен дәрігер ретінде саған. Әйел енді әйелдің бірінші бағыт, әйел бақыты, ана бақыты. Жүктілікке дайындалу керек. 3 жыл болғаннан кейін өзіңде жолдасыңда қаралып. Енді бұл бұндай әйелдер болып жатса, бұл поликлиникаға осындай әйел босанса, бұл әйелдер тігінен женский консультация кеңес бөліміне кеңес беру бөліміне кетеді. Ол жерде сосын гинекологтарда, узидарда олардың мамандығы, олардың несі, тәжірибесі жоғарылау болады да, олар да ерте сатыда балада ақау бар ма жоқ па көреді. Сосын консилиум мен ВКК 3-4 узист көреді. Егер ондай ақау болып жатқан, тіркеліп жатқан жағдайда әйелді, бұндай әйелдерді ана мен бала орталығында босануға үкімет тарапынан, министрлік тарапынан, министрлер тарапынан әйелге көмек беріліп, квот арқылы әйел босанады. Балаға операция керек болатын болса, әйелді оларды сразу сонда кардиохирургия бөліміне босандырып, балаға да жаңағыдай отан жасалынады. Нұрсұлтан көмек беремін деп отыр сізге. Енді Нұрсұлтан, я айтып отырмын. Мына құжаттарын бәрін жинап қойдыңыз, соңына дейін барам деп отырсыз. Иә, менің ойымша негізі айтайын дегенім, толық мынау денсаулық сақтау министрлігінің жұмысы дұрыс емес деп ойлаймын мен. Өйткені осындай экстренный жағдайға менің балам міне бүгін ертең өледі деп айтқан кезде бір орын, кем дегенде бір орын осы жерде Астанада резерв болуы керек еді негізі. Мен барсам ол жерге реанимацияның заведующий айтады, 12 орын бар, 12 бала жатыр. Бүкіл Қазақстанға, Қазақстаннан келіп осы жерде жүрегіне ота жасатады бұл жерде. Бүкіл Қазақстанға балаларына 12 ақ орын деген ол менің ойымша күлкілі нәрсе. Кішкене халыққа 12 орын. Нұрсұлу, енді кешіріңіздер. Басқа мекемелерде бар ғой. Иә. Бізде екі орта. Енді уақыттың тығыздығы болды. Нұрсұлу, қазір эфирден сізге тағы да кеңестерін береді, заңгер отырып, дәрігерлер отырып. Бүгінгі хабарымыздың бір сағаты өте шықты. Нұрсұлу, енді Алматыдан арнайы келдіңіз. Біз сізге не дейміз енді? Мамандардың кеңесін тыңдадыңыз. Енді әр қиындықтан кейін бір жеңілдік болады дейміз. Сондықтан содан үміт үзбеңіз. Және біз сіздің қайғыңызға, мына өкінішіңізге өте ортақпыз. Біз өзіміз осы жерде қайғырып, өкініп, сондай қиналып отырмыз шыны керек. Атқаратын жұмыс өте көп. Сондықтан біз алдағы уақытта сізге сөз көмегі болса да, ой көмегі, пікір қандай көмек керек, көмектесуге тырысамыз. Мамандар отыр, эфирден кейін де ақылдасуға, пікірлесуге. Енді өміріңіздің бәрі алда, сізге әлі ана болу, отбасыңызда сәбидің күлкісін есту, оны бағу, немерелі болу бақыты әлі алда деп ойлаймыз. Сондықтан бұл қиындыққа сіз мойымаңыз. Сондықтан алдағы уақытта, алдағы күндеріңіз өте жақсы болады деген үміттеміз. Сондықтан осындай бір позитивті нотада аяқтасақ хабарымызды. Ал келешекте барлық амалдар осы бақытты болуға, сәбилі болуға бір нәтижесін беріп, жақсылығын берсін дейміз. Рахмет сіздерге, табыс тілейміз өзіңізге. Бала өмірдің сәні, тіршіліктің жалғасы, ана мен әкенің көз қуанышы. Бірақ осылай қуанышымыз мұңға айналатын сәттерді қолдан жасап жатқан жоқпыз ба? Ол үшін барлығымыз, әсіресе ақ халаттылар және аналар сақ болған жөн. Өйткені біз бүгінбіз, бала ертең. Бүгіннің ертеңі барын ұмытпай, ана мен бала аман болсын. Аман болыңыздар.